Бразилияның Сан-Паулу қаласында полицейлер баспанасыздармен қақтығысты. Тәртіп сақшылары шаһар орталығындағы қараусыз қалған 20 қабатты қонақ үйді паналаған үйсіз жандарды шығармақ болғанда қарсылыққа тап болады. Ызаға булыққан адамдар әскерилерге түрлі бұйымдар мен қолдан жасалған жарылғыш заттарды лақтыра бастады. Тағы біреулер көшелердегі автобустарға от қойып дүкендерді тонаған. Бүлікшілерді тарату үшін құқық қорғаушылар резеңке оқ пен көз жасаурататын газ пайдаланды. 70 шақты адам қамауға алынған, ал отель тұрғындары ешқайда көшпеді.